қатарымызға Насихат Сартқожа есімді апамыз кеп қосылды. Апа, қалыңыз қалай? Құрыр. Жақсы ма бәрі? Бәрі жақсы. Апа, сіздің жасыңыз 102-де. 102-де, е. Бұл анау документ бойынша ма, әлде шын мәнінде 102-десіз бе? Өте жап-жасы көрінесіз. Жоқ, өзім, өңім жас қой. Соны айтам, аппа деймін. Өзім қай уақыт өңді адамын. Қалай күтінесіз, оның құпиясы неде, апа? Оны баяғы бойында кішкен қасиет бір сондықтан, картинкес дейді адамды. Білдің бұл? Өзі елдің бәрі айтар. Мынау бұрын тала көлді отырғандағы оңы соғады екенді. Енді елген елдер айтады. Оны өзім қайдан білім қандай екенімді. Мүмкін бір құпияларыңыз бар шар, ешкімге айтпайдын? Өзім бір үлкен болымсыз қасиетім бар. Апа, сіз мүмкін тамақты талғап шетінші шығарсыз? Не, талғап береді жұмсақ, әдемі тамақ істеп беріп отырғаны. Диалияны қаржы байдын әйелі. Жоқ, мұна ұзақ жасаудың құпиясын білгінге отыр ғой енді мен? Е, е, сондай. Тамақ талғап ішем, жұмсақ тамақ, ішіме жағатын тамақ баяғым, кәртегінің дейін. Тек қана жылқының етін жеймін, ас көкті көп жейім деп айтады ғой енді, ондай емес пе сіздік, қымыз көп жейім деп? Баяғы өзіме болардық, яны тамақ жейім. Тамақ бере-берет, жаңыз сол, өзіме талыстың ғана деп тоқтатып пістан отырам. Көп қимылдайтын шығарсыз бәлкім апа? Жыбырлап отырмайтын шығарсыз? Отырмайым, алып жүріп тұрам, отырам, жатам, ауданда жатам. Бұрыннан бері солай ма? Бұрыннан шерақ бетіңіз? Бұрыннан шерақ қадамам мен. Бұрыннан өте шерақ мал баққан. Баққан бұқсы ма? Мал баққамыз, 30 жыл мал бағып, қой тұғызып, қораның ішіне жатып. Ауыздандырып алып, таңдақтырып отыраған адамды. Сауыншы болдыңыз? Сауыншы болдым. Май алып бердім. Қарын-қарын май алып бердім. Ана қасыңызда отырған Айжан деген келіншек бізде қыстақта тұрады. Мал шайыл. Мал баққан адамдар қартаймайды деп отыр. Не, дұрыс қой. Қартаймауыңыздың сыры неде дегенде айтпайсыз, папа? Малды көп баққам, сиырды көп сауғам. 12 жыл сиыр саудым, 30 жыл қой саудым, құртмай алып бердім. Ең арасында тезектер барасында, боқпатта барасында, шаруан көп істейм, екі үш балам бар, 7-8. Содардың арасында сол баладарыма сол, бірденем жөндеп беріп, бірденем сүйтіп, отырып тамақ ішіп деген адамын. Жүрек өлген, шаққылаған күйім. Қанша бала бар қазір? 5 балам бар осы күнде. Немере, шөбере? 5 баламнан 5-6 бала бар. Шөбірем 7-8 бе, сондай ғой дейм. Жоқ, Алла бере салғандар бар дейсіз. 12 шөбірем бар. Керемет апа. Ой, мұтық балам баяғы. Әрине. Бір талай шөбірем бар. Сақ дейу. Апа, 15 шөбіресі бар екен апаның. 7 баласы бар екен. Апа, сіз баяғыда отырыстың гүлі болды дейді, айтыскер болыпсыз. Отырыстың гүлі болдыңыз ғой сіз? Айтыскер болыпсыз. Той думанда өлі айтып жүрдім. Той думанда өлі айтып жүрдім. Оны да мұтық балып бара жатырым. Қай жасыңызда ол болды? Айтысқа қатысыпсыз ғой, айтысқа. Айтысып бәр жүрдім, тартысып бәр жүрдім. Апа, өлең айтып беріңіз дейді. Жоқ, апа, олар тыңдамаңыз, мен тыңдаңыз. Анау, анау медальдарға қызығы отырым, жарқырап отырған кеудеңіздегі. Ол кім тақты оны? Не. Медальдарды кім тақты кеудедегі? Мен ма? Жоқ. Медальды, мына кеудеңіздегі медальды кім тақты? Медальды сарай деген дарғының қызы тақты. Анау көп бала, ана деген медал ғой? Сол Ұлан Батырдан әкеп тақты дана. Ұлан Батырдан әкеп тақты. Жәрейімнің сенілісі 5-6 қонып жатып, мұланы тағып беріп, осында 102-ге келген екесін деп, сол шығарып осыған үстік бетті. Сол Ұлан Батырда қанша бір адамның бастығы екен. Апа, апа, сіз ау.
Медал туралы. А, сіз кім боласыз? Келінісіз бе? Мен ана кісінің келінімін. Қаржыбай деген бауырым бар. Кенде бауырым. Иә, қазаққа белгілі танымал түрколог, түрік танушы. Қаржыбай Сартқожаның әпкесі. Туған әпкесі. Туған әпкесі. Қаржыбай ол кісінің келіні боламын. Қаржыбай менің бауырым бірге туған. Кенже бауыры. Ең кенде бауырым. Мен бауырымның ішінде ең кенде бауырым Қаржыбай. Осымды жұмыста, әлі жұмыс істеп жүр өзі. 70-ге келіп қалды. Апа, сіздің үлкен қызыңыз нешеде? Үлкен қызыңыз нешеде? 68-де. Нешеде екенін білмеймін, қате келіп қалды енді. Істеген қызым бар өзі. Жасым мұсып қаламын. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Жүрегім жер толғайды. Көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Бәрекелді аға. Аға, рахмет. Анашым шалқап күлсе, алдымда ұзап жүрсе, жүрегім жер толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Жүрегім жер толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Рахмет үлкен. Отыра қойыңыз, рахмет үлкен. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдасақ. Апа, батасын бер. Мен жасыма кел, рахмет. Домбыра сөйтіп бөлімге өткенін көріп жаса. Жаңа келе жатқан наурымыз енді. Аман есен болып осындай той-той балақ білін өте берсін. Рахмет, апа. Балақтарым аман болсын. Айтқан сіресін. Осы отырған кісілерің барлық қалғындарың аман болсын. Дендерің сау болсын. Жаманшылық көрмеңдер, жақсылықпен жүре беріңдер. Пәлақаладан сақтасын. Уайым қайғыдан, ажалдан, бейнеттен сақтасын. Ар бер жүріп тұрғанда жолдарың ашық маңдайларың жарық. Аман есім келіп үйдеріңе шай тамақтарын жүре беріңдер. Әумин. Апау, біздің сізге шағын сыйымыз бар. Осы берген батаңыз қабыл болсын. Бұл ниеттің ұжымының атынан сізге. Осындай орамал енді тон болмайды, жол болады дейді ғой. Егіңізге осылай жарқырап жүріңіз. Рахмет. Сізге бәрі жарасады екен, апа. Көп жаса, көп жаса.